Юқсынан жаңа ойынған көрермендер, сіздермен бірге Хабар арнасының тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы. Қайырлы таң! Студиямыздың алғашқы қонағы академик Жиһангез, екі мәрте Алтын адам сыйлығының Парасат орденінің иегері, Тілеп қайырымдылық қорының президенті Сапар Сқақов. Сапар аға, қайырлы таң! Қош келдіңіз! Біздің студиямызға мінекей тамаша көңіл күймен өзіңізді көруге қуаныштымыз. Бүгінгі енді бағдарламамыз, өзіңіз білесіз, таңғы хабар дәстүрлі сұрағы бар, Раушан жақсы білесіз. Ерте тұру қиынға соққан жоқ па? Жалпы қаншада оянасыз? Мен өзі сағат 7-те таңертең тұрам. Бұл әдетке айналған нәрсе көптен бері. Сондықтан онша қиындық болған жоқ. Таңыңыз неден басталады? Жаттығудан ба, әлде таңға шығудан ба? Мен 1-2 шақырым жер жүремін, бірақ үйдің ішінде. Содан кейін барып жуынып, содан кейін шай ішіп жұмысқа кетемін. Үйдің ішінде 1-2 шақырып жүрдіңіз. Не бар, беговая дорожка дейді ғой. Тамаша. Әрине, біз енді Сапар ағамызды костюмнен бөлек тағы да спорттық киімде көргенді үйреніп қалғанбыз. Әсіресе ұлттық нақыштағы, оны кейінірек айта жатармыз. Алдымен енді осы Тілеп Қобыз фестивалі жөнінде сөйлессек, алыс жақын шетелдерден қаншама өнерпаздар басын қосасыз. Тамаша идея. Енді бұл идеяны біздің әріптестер, бақ өкілдері жақсы біледі, өнерпаздар жақсы біледі. Біздің қалың көрермен көпшілік ең танысып жатқан болар. Осы Тілеп Қобыз фестивалінің идеясы жөнінде айтып өтсеңіз, қайдан туындады бұл? Мұндай идея 2005 жылы маған келген. Ондағы менің мақсатым қобызды үлкен дәрежеге шығару болды. Ол кезінде өзіңіз білесіздер, қобыз онша дәріп берген жоқ. Жаңа-жаңа аяқ баспай жатқан. Сондықтан біз 2005 жылдан бастадық, биыл міне 7 рет біз осындай фестиваль байқау өткізіп отырмыз. Оның ішінде қобыздың байқауы халықаралық деңгейде 2 рет өтіп отыр. Осыдан 2 жыл бұрын өтті. Біз өз жылда-жылда өткіземіз. Былтыр мысалы 3 номинацияны болды: ән, күй, би. Онда былтыр 40 елдің сыртында елдерден адамдар келді. Биыл 17 елден келіп отыр. Бір шеті Жапон, Қытай, екінші мына жағы Германия, Венгрия, Болгария. Оңтүстік жақты алатын болсақ, Сирия, Иран, басқа сондай халықтар. Енді өзіміздің жақын көршілер Қырғызстан, Өзбекстан, Ресей деген сияқты. 30-ның сыртында мынау байқауға келген қатысушылар бар. Жаңа айтып кеттім, 17. Жалпы осы биыл өткізіліп жатқан байқаудың талаптарында қандай да бір өзгерістер бар ма? Иә, өзгеріс мысалы былтыр 3 номинациядан өтті, былтыр бізде 9 адам болды жюриде, биыл 5 адам, өйткені былтыр 3 номинация, биыл 1 номинация. Бірінші талап біздің Тілеп бабамыздың бірінші турда Тілеп бабамыздың бір шығармасын ойнау керек. Тілеп бабамыздан қалған 3 күй бар: Бақсы, Алламжар, Толғау деген. Соның ноталарын біз жібереміз, олар үйренеді. Екінші турда олар өздерінің елінің музыкасын ойнайды. Содан барып, біз қортынды шығарамыз. Бірінші гран-при дейді, оған 5000 доллар сыйлап отырмыз. Бірінші орын дейді, оған 3000, екінші орынға 2000 доллар ақыштың, үшінші орынға 1000 доллар. Оның сыртында бізде 3 жағдай пашеретін дейді, приз болады. Ол ең жас қатысушы, содан кейін мынау зрительский симпатия дейді, көрермендердің жақсы. Содан кейін бізде 2 фонд бар: Тілеп атындағы фонд, сосын Сағадат Нұрмағамбетов ағамыздың атындағы фонд. Содан 2 приз болады. Сонда қалғандары енді сосын тағы да көре жатады. Қомақты марапат екен. Қазылар алқасының құрамында кімдер бар, біз білетін? Раушан Қожабекова, Мұса Қаджаева, оның білесіздер, ол кәдімгі қобызшы. Одан кейін мынау 3 адам шетелден келген, біреуі Жапониядан келген жігіт, біреуі Адыгей республикасынан келген, сосын үшінші қазір айтайын, так
Үшінші, так. Так, есімде жоқ, да. Есімде жоқ, да. Енді бұл байқаудың өзіңіз айтып жатсыз қой, көрермен көзайымы деген номинация бар деп. Артынша ерекше жаңа жас толқынға, буынға бір орындар береміз деп, сыйлықтар береміз деп. Биылғы ерекшелік неде болайын деп тұр. Көрермендердің көзайымы дәл осы байқау арқылы елге кеңінен танылған азаматтардың есімі бар ма? А осы мынау байқау арқылы ма? Иә, иә. Енді бізде байқау ылғи дайындап жүрміз. Мысалы, Қазақстаннан айтатын болсақ, Әлқуат Қазақбаев деген жігітті айтуға болар еді. Ол өзі осы менімен бірге бастады осыны, осының басында жүрді. Ол енді қазір белгілі қобызшы. Вот. Ал одан кейін, мысалы, былтыр Қытайдан келген қобызшы мысалы алды. Оның алдында Қырғызстаннан келген. Енді биыл ойлап отырмыз, биыл 6 облыстан бізге қатысып отыр қобызшылар. Мүмкін Қазақстан алып кетуі. Жақсы, енді дәл осы фестивальдің бөлек тағы да сапар ағамыз бір ерекше жобасы бар. Бұл үлкен экспедиция Жиһангез деп айтып жатырмыз, бабалар ізімен деген. Дәл осы экспедиция аясында қандай жаңалықтар болып жатыр, қандай тың дүниелермен таныс болып жатыр? Біз бұл проектіні, бұл жеке проект деп айтуға болады. Мұны біз 2016 жылы бастадық. Мұндағы мақсатымыз қазақтың тарихын жұртқа таныстыру. Ол үшін біздің бабаларымыздың қай жерге шейін барғаны. Мен мынау тарихшы болмасам да, бірақ бірталай информация біліп қалдым осы 3 жылдың ішінде. 16-шы, 17-ші, 18-ші жылы бір 3 жыл шетелге шықтық. 30-ның сыртында елде болдық. 30 елде. 32 фильм жасап біз Қазақ ТВ-ға бердік. Әлі де 80-ге тақау фильм жасаймыз. Әлі 3 жыл біздің баратын жерлеріміз бар. 30-ның сыртында әлі бармаған елдер бар. 30-дан астам ел бар. Сонда біздің бабаларымыздың барған жері 60-ның сыртында елде. Оның ішінде 12 елде біздің бабаларымыз таққа отырған. Таққа отырған. Кәдімгі құл болып барып, султан дәрежесіне шейін жеткендер. Ол Индия, Египет, Сирия, Иордания, Ливан, Палестина, Израиль, Саудовская Аравия, бұрынғы Хиджаз деген райондары, оңтүстігінде Иран, Румыния, Әзербайжан, Болгария, енді айта берсеңіз, міне, соның біз көбісін әлі білмейміз. Сондықтан біздің мақсатымыз күллі дүниесін аралау, қай жерде біздің бабаларымыздың ізі қалды, соны табу, соны көрермендерге көрсету. Бұл деректі фильм ретінде шығады. Деректі фильм. Ал кітап ретінде, еңбек ретінде Онда жасап атырмыз арасында. Онда жасап атырмыз арасында. Бірақ әлі шыққан жоқ. Елді осы бейіл біз дайындап атырмыз бір кітапты шығаруға. Жақсы, олай болса біздің елді студиямызға өздеріңіз көріп отырсыздар. Студиямызға жалғыз келмепсіз, иә? Өнерпаздарымен танысып болайық, өз орындықтарын өздері алып келіп, ерекшеліктерімен, аспаптарымен. Ал мен Раушан. Тілек Қобыз фестивалінің қатысушыларымен танысып болайық. Қатысушылар ғой. Таңғы хабардың көрермендерін де таныстырып өтейік. Өзбекстанның Согдиана халық аспаптары оркестрінің әртістері Маджид Қарабаев. Кім Маджид Қарабаев? А, мінекей Маджид. Және Исламбек Абдулазизов, Геджак пен бас қобызда ойнайды екен бұл кісілер. Лир аспабында ойнайтын Израильден арнайы келген кәсіби музыкант Боаз Галилей. Израильден келіп отыр, жақсы. Ал Гуршаранг Сингх Дилруб аспабында ойнайды. Үндістаннан келді. Қош келдіңдер, жігіттер, қайырлы таң, Қазақстанға қош келдіңдер, көргенімізге қуаныштымыз. Қазір қандай шығармаларыңызды тыңдаймыз? Қандай шығарма тыңдаймыз, сапарға? Аллам жар деген күй біздің тілеп бабамыздың. Тілеп бабамыздың Аллам жар деген күйін тыңдаймыз. Мархабат, сіздерге микрофонды ұсындық. Ендеше бірге тамашалайық. Бірге тамашалайық, рахмет. Thank you.
рахмет, жігіттер. Көріп отырсыздар сапараға. Шапалақтайық. Тамаша, енді көріп отырсыздар. Алдарыңызда өнер көрсеткен Өзбекстанның Сагдиана халық аспаптар оркестрінің әртістері Маджид Қарабаев пен Исламбек Абдулазизов. Және лира аспабында ойнайтын Израильден арнайы келген кәсіби музыкант Боаз Галилей, ал Гуршаран Синх Дилруба аспабында ойнады. Қошеметтеріміз, рахмет. Енді сапараға бұл жігіттердің өнеріне, тағы да өнерпаздардың өнеріне біздің көрермендеріміз қай жерге барып көре алады? Қашан таныса алады? Бүгін 12:42 сағат 18:00 біздің Тілеп бабамыздың атындағы концертінің залға келулеріңізге болады. Сағат 18:00 басталады. Бүгін ашылуы. Ал 14:42 гала концерт болады. Сосын парасат марапаттау рәсім өтеді. Ол сағат 17:00. Вот, соған ұмытпаңыздар. Және деректі фильмді бабаларымызбен біз Қазақ ТВ арнасынан көруіміз керек қой? Қазақ ТВ арнасында 7-де 2 рет. Мынау сәрсенбі күні и сенбі күні. 4 рет, әр күн 4 рет. Сағат 7:00, 11:00, сағат 3:00, кешкі 11:00. Түсті 15:00, сағат 5:00. И одынғы түнгі 11:00. И 2 рет. Рахмет, Неке Сапарағаның директ фильмін көрсеңіздер, дәл осы уақытқа тап болыңыздар. Және бүгін арнайы осындай фестивальдің куәсі болуларыңыз келсе, міндеттерде ағамыз аңдатпа ретінде айтып кеткендей, жерге барыңыздар, тамаша концерттің куәсі болып келіңіздер. Сапараға рахмет, фестиваль сәтті өтсін, ұзағынан болсын. Рахмет.